өткен аптада қала аумағындағы айналма тасжолда көлік апаты орын алып 8 адам қаза болған еді тергеушілер оқиғаға қатысты жаңа деректерді анықтады облыстық полиция департаментінің мәлімдеуінше оқиға 18 сегізінші шілде күні венойл жанармай станция маңында болған нисан максима автокөлігі қарсы жолыққа шығып кетіп лада калина көлігімен соғысады салдарынан бес адам оқиға орнында жан тапсырған ереже бұзған көлік жүргізушісі мен 11 және он үш жастағы екі бала облыстық көпбейінді аурухананың жансақтау бөлімінде көз жұмған еді сот медициналық сараптама нәтижесіне сәйкес ереже бұзған ниссан максима автокөлігінің отыз жастағы жүргізушісі рөлге мас күйінде отырған сот медициналық сараптама қорытындысына сәйкес Ниса маркалы автокөлігінің жүргізушісі Масан күйде болған қазіргі уақытта аталған факты бойынша қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4 бабы бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде